Сәлеметсіздер ме, 4-ші сынып білім алушылары? Әдебиетті оқу сабағына қош келдіңіздер. Менің аты жөнім Жұмағұлова Гүлгүл Азимовна. Бүгінгі өтетін бөлімше болашақтың кітабы. Сабақ тақырыбы Джанни Радари оқу компиті. Сабақ мақсаты шығарманың тақырыбы мен негізгі ойын анықтау. Автордың ойын мәтін деректерінен келтіре отырып дәлелдеу. Сабақта ғажайып алаң, жұмбақ шешу, бейне жазба көру, болжау, ой толғау, бір минуттық әңгіме жұмыстарын жүргіземіз. Қайталау білім анасы. Сабағымызды бастамас бұрын ғажайып алаң ойын арқылы өткен білімді еске түсірейік. 9-ші сұрақ. Мәтіннің кез келген бөлігін әңгімеле. Төртінші сұрақ. Қиын жағдайға тап болған кейіпкерден өзіңе қандай үлгі алдың? Жарайсыңдар, балалар. Бірінші сұрақ. Бұлқ етпеу, ит өлген жер сөз тіркестерінің мағынасына синоним сөз айт. Дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, жұмбақ шешу арқылы бүгінгі сабақтың тақырыбын ашайық. Қабат, қабат, қаптама. Ақылың болса, аттама. Бұл не? Кітап. Жарайсыңдар. Ендеше, бүгінгі сабақта біз сіздермен кітап, білім жайында оқып білетін боламыз. Алғашқы кітаптардың қалай жасалғаны туралы не білесіңдер? Балалар, алғашында адамдар тек ауызша ақпарат алмасып, кейіннен түрлі бейнелерді тастарға қашап, ойларын жеткізген. Сүйек, тас, ағаш олардың негізгі құралы еді. Ежелгі мысырлықтар батпақта өсетін папирус өсімдіктерімен жұқа материал жасады. Ол парақтар таяқшаларға оралып, орама кітаптар пайда болған. Ал қағаз біздің заманымыздан 2-ші ғасыр тұңғыш рет Қытай жерінде пайда болды. Алайда қытайлықтар оның жасалу жолын ұзақ уақыт құпияда сақтады. Неміс шебері Йоган Гутенберг 15-ші ғасырда баспа станогын ойлап тауып, кітап ісінде жаңа кезең бастады. Ол кезде кітап бетіне суреттер қолмен салынатын. Кітап жасау аса ауыр жұмыс болғандықтан құны әрдайым қымбат болатын. Мына бейне жазбаны тамашалап көрулеріңізге ұсынамын. Қазіргі кезде кітаптың қандай түрлері бар? Қазіргі кезде қағаз кітаппен қоса электронды кітап, аудио кітап түрлері бар. Балалар, болжап көрейікші. Болашақта кітаптар қандай болып шығуы мүмкін? Жарайсыңдар. Ендеше, бүгінгі сабақта Джанни Радаридің оқу компиті туралы ертегісімен таныс болайық. Джанни Радари – жазушы. Италияның Амения қаласында дүниеге келген Чиполлиноның басынан кешкендері атты ертегісі дүние жүзі оқырмандарына таныс. Ал енді балалар, оқулығымызды ашып, оқу компиті ертегісін тыңдайық. Бей ғаламшарында кітап жоқ. Бұл ғаламшарда білімді құтыға құйып сатады, сатып алады. Мысалы, тарих
анар шырынына ұқсаған алқызыл су. Жасыл түсті жалбыз шөбінің суы география, дәмі минерал суды еске түсіретін түссіз сұйық. Грамматика. Бұл ғаламшарда мектеп болмайды. Әр бала өз үйінде оқиды. Барлық бала жасына қарай таңертеңгілік бір стақан тарихты ішуі керек. Бірнеше қасық математика ішуі керек. Сол сияқты жалғаса береді. Қараңдаршы балалар, бәрі бір осыны да қисынсынып қырсығады. Ақылың бар ғой, зоология қандай тәтті екенін білмейсің бе? Деп үгіттейді анасы. Ол тәтті, өте тәтті. Сұрашы өзің Каролинадан. Каролина – үйдегі электронды робот. Каролина құтыдағы сұйықты шын ниетімен ішіп көруге келісті. Ол стақанға аз-маз сұйықты құйып алып, тамсанып іше бастады. Неткен дәмді деп алған білімін сол жерде-ақ әңгімелеп айта бастады. Сыйыр күйіз қайыратын, айыр тұяқты, шөппен қоректенетін, бізге шоколад сүтін беретін жануар. Көрдің бе әне, деді риза болған пішінмен шешесі. Бала көнді. Әңгіме мүлде зоология жайында емес, балық майы жайында ғой, деп күдіктенді. Өз-өзінен батылданып, көзін жұмып тұрып, жан-жағындағы қол шапалақтаушылардың қошеметімен сабақты демде жұтып салды. Әрине, мұнда ынталы оқушыларда бар екенін білеміз. Тырмысып, талаптанып оқитындар, тіпті оқуға құмарлар да бар. Олар түн ортасында тұрып, тарих құтысын ақырын ғана алып, бір тамшы қалдырмай ішеді. Сондықтан бұл балалар өте білімді болып шығады. Бала бақшаға баратын балаларға арналған оқу компьютері де бар. Дәмі ананас немесе құлпынайға ұқсайды. Бұлар шағын тақпақтарды, күн, апта атауларын бірден онға дейінгі сандарды үйрететін оқу компьютері. Менің ғарышкер досым маған естелік ретінде бір компьют әкеп берді. Мен оны қызыма бердім. Сол сәтте-ақ қызым би ғаламшарының тілінде жазылған тақпақтарды жатқа оқи бастады. Ол өлең мынада еді. Анта, анта, перо, перо, пинта, пинта, пим, перо. Әрине, мен ештеңе түсінбедім. Мәтін сендерге ұнады деп ойлаймын. Мәтіннен түйгеніңді білім жәрмеңкесі айдарында ертегі мазмұнын бірінші жақта өзгертіп баяндап көрейік. Дескрипторға назар аударыңыздар. Балалар, мына сұрақтарға назар аударайықшы. Кім жауап бере алады? А нұсқа, би ғаламшарының ғажайыптарын әңгімелеңдер. В нұсқа, қараңызшы, балалар бәрібір осыны да қисынсынып, қырсығады. Деген автордың сөзін қалай түсіндіңдер? Сынысқа, ғарышкерлер сыйлаған компьютерден оқыған өлеңді кім түсінді? Бұл ертегінің қай түріне жатады? Жарайсыңдар, балалар. Бір минуттық әңгіме. Сен қай ғылымды осылай құтыға құйып алуға келісер едің? Ойыңды дәлелде. Дескрипторға назар аудар. Жарайсыңдар, балалар. Қорытындыла, білімді осылай алу саған ұнай ма? Дескрипторға назар аудар. Балалар, сіздерге тапсырма. Сараланған тапсырмаға назар аударыңдар. Анусқа, болашақта кітаптың тағы қандай түрлері болуы мүмкін? Внусқа, ертегі мазмұны бойынша жоспар құр. Сынусқа, ертегіні бірінші жақта мазмұнда.
Бүгінгі сабақ бойынша білім ағашына өз білім деңгейіңді бағала. Сабақ аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.